Ақтауда алимент төлемеген әке қамауға алынды. Сот оны 6 ай мерзімге бас бостандығынан айырды. Сотталушының берешегі 3 миллион теңгеден асып кеткен. Ол осы күнге дейін жұмысы жүріп екі қолға бір күрек таппаған. Қалалық прокуратураның мәліметі бойынша бұл жыл басынан бері алимент үшін сотталған үшінші дерек. Осыған дейін алимент төлеуден жалтарған тағы екі тұрғын бір жылға бас бостандығынан айырылған. Қазір 10 қылмыстық іс бойынша сотқа тергеп-тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өндірістер зерделеу барысында алимент бойынша берешектер отылғаларды. Борышкердің 3 миллионын астам берешегі бар екені анықталды. Сотқа дейінгі тергеп тексерудің нәтижесімен Маңғыстау облысы кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі ауданаралық сотымен аталған тұлға қатысты 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған.